Асқа сары. Жол дорогу. Бұл сөздер құлағыңызға таныш болып жатса керек. Оба, аны базарлардан алып келеміз. Кейбіреулер аларға ачуланып, қоғыранып қалышады. Бірақ аларды көріп, жұмыстың орындығына қарабай, ақ емгегіменен нан тап жеп жатқандарына ба бересің. Бүгін біз жаңы жыл алдында ол жолу болу тұрған кезіпейлері жөнінде кеп қылуыны кештік. Оба, майрам нұтырлай барыз базарға чүрқап дәрді көрі баштайбыз. Жүгіміз орылып қалса, базар аралай қардар жүздеп жүрген араба кештің қызматын қолдануызда анасын ұйыбызға жетіп алу үшін таксиге отыруға тура келеді. Мұнаушы екі кезіпейлерінің іші алдыда келе жатқан жаңы жылда ол жолу болсо керек деген ойды алармене майық құруыны тура көрдік. Алғы чере ұш базарын аралай араба түрткендерді істеп жөнелдік. Бұл қоналарының кесібінің өйді төменін білу. Көпчілігі бізменен барлашудан баштартып жатшы. Аңғыч алдыздан өзін Талайбек Көмірәлиев деп таныштырған адам шыға келді. Өзіңіздер көргенде жаңы жылға даярды көріп араласын қосып талған екен. Өмірәлиев Талайбек болып, қазақ болып. Келгенде 2002 жылы мен істеп, бақай магазинде онда істеп жүрген ғой. Ошадан бері осы. Ол күрішік болып істеп жүрдім да. Жағалы. Үйіндіңіз бар да? Бар, е. Қанша ол? Бола жоқ қошы. Азыр кенкен ө көзбен сас, болас. Олды дейін, жақшы олды дейінді қанша, жаман болды дейінді қанша? Еме, азыр 200-150 оқуат, келі 300 оқуат, келі 500. Келі жақсы клиенттер еліп, барма, жақсы келі, жақсы өліп қазар. Жақсы отты, менге кейім отты. Емі Елісіңнен өлде стекуан бұзбала деп айтатты. Аставканы қойғынды қандай бардыңыздар чоғыл алып деп қанан бір чешімге келестер бі же? Емі айтып қат чешімге, бір чешімге еметтіген үшінай. Қымматырақ чағырғылады үшінай, суықта іштезек. Қиым болсан, ашы қымбатырақ деп шығарам. Қашқа, өзіңіз қалай екен? Өзімдікі, е. Жазамыз келеді, сата алып қоям. Сата алған біреді. Башты 10 мыңға сата алған, 10-15 мыңға. Бешімді қайда? Азыр камера ағын. Жайын, ашы қалымдастан сұқа ақша төлестірді? 20 сан өлтірем. Күліге 20 сан өлтірем? Базарға 10 сан өлтірем. Емнеге? Базарға емче. Ішіне жүріп, іштеген әтші. Ашу тапқан ақшаңыз, үйбілеміз, генчейсі бақтыңға генені жетті? Өкөз келді, қонуғынша жетіп, келді. Жамандық, жақшылықтар ағады, ошыға кетіп, келді үйге еңгечен, емет, нампанға, құрал сұратына жетті, яқтан ұшын жетті. Талайбек Мырзаменен болған майы кезде араба түртіп көп жылдан бері еңбектенген Жүсіп Бату Мырза толықтады. Іш жақсы, беш. Беш пе? Сағы соң күрттайлар келбе едет. Үйдегі депутат, чиновниктер келбе едет. Жаңы жылын алында жұмыс жақсы олау байка? Жұмыс күні келе жақсы. Қанша жыл болды іштеңізге? 8 жыл болды. 8 жыл болды? Іште атам. Жас 60. Қанша болдың атасыз? 4 ұл бір қызым бар. Балдарың шоңай өйлі қаса керек? Шоңайған іште өйлі қойдайды, мен іштейім дейм. Әмінен үлкен қалғыз күже? Қачқайды сәң жақшы да қызым. Сұлысынан сұлысы жолығады. Қапчағарың білімдәді, қарсыңда 20-да жігіттей, жүрі өресе шауылдып. Шоколадыны шымыңар бұлғанады, ана шопырдан көресін дейм. Мұндай сигнал Америка рәсей ойынша жоқ. Дордай аламидың ортасай Мәдіне базар ойынша жоқ. Араба кештердің түйшікті жұмышының өйді төменіменен танышқан соң таксистерге бет алдық. Қанша айтқаны менен таксистерді араба кештер сияқты қардарының айтқанын орында туға даяр. Айда такси айда, толар жаттарға, орудың көңілің жүрепті жарата. Ошанте бір жарым жылдан бері бош уақытысында далышу ары қызықту, ары қуыпту кесіпті арқалап келе жатқан Мұнарбек Абдыманбетов Атумырзаға қайырылды.
таксайда мен окуткыса, окуткылык аракет кылгандар болот, окуткысач. А мындай атак кыйын го, эптеп майга, кичине тамагашка только кышкысын иштейбиз да биз. Эксин көп, башка жумуш менен алектин да. Кудай буйруса жакшы боло баштады жаңы жылдын алдына. Жаңы жылга чейин таксайда этсек деген ой. Эти 500 сом болсо, башы бир 2-3 миң сомго чейин кетет го. Бекер жеткис конус дегенде көбүнчө маскстарды жеткис конус дейт да бекерчи. Андай дем клиент жок болуп калса эми аргандай го дүйнгөдө бекер жеткис конус деп түшүрүп алат эми. А Мушташбектен болду эле клиенттер менен мындай. Эми урушуп турган болот, бирок кол менен мындай чабышкан болду элек да. Эми кузуп салгандар болот экен, ооба. Болот экен. А баягы үй эле жакында эле көчөнүн болду го дейм. Мынака түгүрүп коюптур, эметип коюптур да. А өзүңүздүн жашоосо коркунучтуу болгондор болгончулар болбу эле? Таксай өтөт экенде. Таксай өтөт экенде көп эле болот эми. Эми мисалы үчүн могу аэропортко барган болсом да, Манас аэропортуна барып келатсам бирөө бала тозот, кайра аны алып алып келатсам дагы бир жактан бирөө тозот, анан бериректен келатсам дагы бир бала тозот, үчөөнү салып алып келаткан болсом да, жолдон ошондой коркуткан учурлар болгон да. Келип анан берки немеден гаишниктердин жанынан келип машинени катуу айдап келип пычак такаган, анан токтоп койгон да, токтоп койгом, анан качып кеткен да, гаишниктердин жанына катуу келипчи. Арбек мырза айтып өткөн кыйынчылыктар такси кызматын көргөзүп келе жаткан айымдардын башына түшсө кантип чыгышат болду экен деген суроо пайда болот. Учурда таксист айымдарды деле көп кездештирүүгө болот. Бул үчүн баш калабыздагы такси компанияларынын биринде эмгектенген эки баланын энеси Айнура Бешенованын унаасына түшүп маектешип жөнөдүк. Аял киши үчүн таксист болуу кыйын эмес беле? Жок, мен үчүн кыйын деле эмес. Болочагыма эле машина кызыкчумун. Биринчи каалоо тилегим машина айдабай, машина менен жүрмөй болчу да. Машина деген мечтам болчу да. А бирок өзүңүздүнке бул бизнести алмаштырайын деген оюңуздар барбы негизи? Эми пока жок. Меники свободный график да. Күнү түнү иштеп калам кээде, кээде день, кээде ночь иштеп калам ушундай. А жана эже ушундай болот да, жана кээде жана таксистер тонок кетейи же ушундай ушундай окуялар болуп калганда сизде мындай чоочулоо сезими пайда болобу? Жок, менде чоочулоо сезими деле болбойт. Анан өзүм деле таксисттен зависит этип туруш керек, электрошокер. Бирок ал менен колдонгон учурларыңыз болбу? Жок, болгон жок. Андай деле арга чейин деле барган жокпуз, бирок ошо жолдошум электрошокер алып ал деген, электрошокер алгам да. Кара кече чыгып ошо Казакстан Алматага барчумун, анан чыгып көп эле жерге бардым. Кыргызстан ошо ашкам. Ама сезондорго карайсызбы, күн суукта чыкпай эле коюш керек деп кээлер коркутпайбы, тайгалак болуп атат депчи? Жок, андай деле эметпейм. Мен чыгып акча болуп турсун деп эле иштей берем. Жолдошум башында такси айдаганыма каршы болуп кызганганына жаныма отуруп алчы деген таксист айым күнүнө 1000 сомдой акча табарын билдирди. Жаңы жылдын алдында ушу таксистердин жумушу жакшы болот деп сиздерде кандай болуп атат? Буюрса жакшы эле болуп келатат. Заказдар тынбай эле жүрүп атат. Өзүнчө эле такси айдачумун. Бишкек, Алмата, Бишкек, Ысык Көл. Компания менен иштеген бир жерде безопасность кандай десем эме бар да, гарантия бар да, что эме болбойт депчи. Ошентип биз да белгиленген дарегибизге бат эле келип калдык. Айнура айымдын сөзүнөн соң ар бир кесип ардактуу экендигин жана аны айымга же мырзага ылайыктуу деп бөлүүгө болборуна ынандык. Болгону ага адамдын каалоосу керек. Айда такси айда толор жактарга оорудуу көмүлү.